Я өкінішке қарай қызыл аймақта қалған өңірлер әлі де бар, және кейбір облыстардағы жағдай ауыр. Солтүстік Қазақстан облысында өткен тәулікте 143 адамнан коронавирус анықталып, бір азамат дерттен көз жұмды. Оның осы уақытқа дейін вакцина алмағаны анықталды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше 23 науқас жан сақтау бөлімінде жатыр. Омикрон штамының таралуына байланысты өңірде әсіресе балалар арасында аурушаңдығы артқан. Мәселен, бүгінгі күні 422 бала дәрігерлердің бақылауында. По стационарах КВИ по области. Облыс стационарларында 1495 төсек орын бар. Қазір ол жерде 418 науқас ем қабылдап жатыр. Негізінен жағдай әзір бір қалыпты. Жалпы пандемия басталғалы өңірде 473 адам көз жұмды.